Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз кезекті сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта тарих ғылымдарының докторы, профессор Жамбыл Артықбаев мырза. Қош келдіңіз, Жамбыл аға. Аға, сұхбатыңыздың бірінде бір тіл, бір дін, бір діл жоқ жерде тарих қоғамның басын біріктіреді деген екенсіз. Осының астарында не жатыр? Қоғам бөлек, негізінен этнос бөлек. Қоғамның сәйкестігі, идентификациясы, ол маркерлері, ол азаматтық түсініктерге байланысты қалыптасады. Мәселен, дәл Қазақстанда қазақ этносының ішінде тіл негізгі критерий емес сәйкестіктің. Өйткені біріміз қазақ тілінде сөйлеп жүрміз, біріміз орыс тілінде сөйлеп жүрміз. Бірақ біздің бәріміздің басымызды қосатын шығу тегіміз бір деген түсінік. Сол шығу тегі бір болғандықтан біз этнос болып тұрмыз, қазақ этносы болып тұрмыз. Бәріміз бір атаның баласымыз. Атамыз Алаш, керегеміз ағаш дейді, қазақ айтады. Бәріміздің де тарихымыз бір. Біздің аталарымыздың жүріп өткен жолы бір-біріне ұқсайды. Қазақ халқының салт дәстүрін зерттеп, халыққа насихаттап жүрген маманның бірісіз. Жалпы осы қазіргі кезде қандай салт дәстүріміз ұмыт болып бара жатыр? Қоғам өзгергенде, қоғамдық құрылыс, қоғамдық экономика өзгерген уақытында салт дәстүрді өзгеріп отырады. 19 ғасырдың ортасына дейін біздің аталарымыз көбінесе көшпелі өмір сүрді. Ол таза көшпелілік дәуірде біздің дәстүрлеріміз көшпелілікке ыңғайланған дәстүрлер болды. Көшпелілікке ыңғайланған дәстүр, ат үсті дәстүрлер, ерлік, рыцарлық дәстүрлер болды. 19 ғасырдың екінші жартысында біз отырықшылыққа көше бастадық. Біздің экономикамызға жаңа тіршілік нышандары келді. Қоғамдық жүйе, адами құндылықтар өзгеріп кетті. Біз оны тарихшылар ерте уақытта әлеуметтік экономикалық формациялардың өзгерісі деп айтатынбыз. Жалпы қазақ тілімен айтқанда заман өзгеріп кетеді. Заман өзгергеннен кейін дәстүр салттың өзгеретінде жөні бар. Орнықты этнос болу үшін артындағы этнос, алдындағы этнос пен артындағы этника ұрпақ арасында жалғастық үзіліссіз болу үшін бірсыпыра дәстүрдің жалғаса берген жақсы. Үлкен той жасау, бұл ол да советтік кезеңде пайда болды, комсомолдық тойлардан пайда болды. Әйтпесе ерте уақытта тойдың ырымы жасалады, қыз жағында жасалады. Неке қияр қыз жағында болады. Жаңа қалымал толық айдап келді ғой, жаңа жерде айдап берді. Құда келді, сол жерде неке бәрі қиылады. Ойын той бәрі сол жерде жасалады. Сосын қызды ұзатып салған уақытында шешесі ғана еріп келеді. Шешесі ғана еріп келеді дағы, сол жерден бет ашарын айтып, жаңа отау үйінде тіршілігін бастап кете береді. Келген қонақ күнде келіп жатады. Ол 40 күн келуі мүмкін, 50 күн келуі мүмкін. Бірдекілі адамнан кім қай жерде жүр? Ол күндерге той жасамайды, үлкен той. Күнделікті шайын ішіп, тамағын ішіп, қойын жеп, ағай кете береді. Білдіңіз бе? Сондықтан да мына шығын жағынан, экономикалық тұрғыдан да дәстүрлі тәжірибе, жаңа қазақтың дәстүрі өте ыңғайлы болып тұр қазақ. Қазіргі күн қазақ. Біздің өмірімізге қандай дәстүрлер қолайлы десек, ескі дәстүрлердің ішінде қолайлысы да бар, жаңа мен айтып отырған соңғы. Кейбір қолайсыздар да бар. Жамбыл аға, қазіргі кезде кейбір дәстүрді біздің дінге қайшы деп жатады. Жалпы дін мен дәстүрді тең ұстап тұру үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Дәстүр мен дін қайшы келмейді. Қазақ мысалында қайшы келмейді. Себебі қазақ дәстүрі деген ол мыңдаған жылдар бойы қалыптасқан дәстүр. Біз исламды қабылдадық. Яғни дәстүрлерімізбен қабылдадық. Дәстүрлерімізден бас тартқанымыз жоқпыз біз. Сол дәстүрмен өмір сүруіміз керек біздің. 7 ғасырдағы арабтардың өмірі керемет. Біз сол заманға қайтамыз деген ол сандалбай болады. Өйткені ол 7 ғасыр, ол орта ғасырлар. Орта ғасырлардың дағы шағы. Біз ол заманның дәстүрімен өмір сүре алмаймыз. Өтіп кеттік. Одан бері талай ғасыр өтіп кеттік. Жаңа технологиялар келіп жатыр. Неге соны дәріптеп жүрген, 7 ғасырды дәріптеп жүрген адамдар бүкіл техникадан бас тартпайды? Компьютерден бас тартсын, смартфоннан бас тартсын. Жоқ, оны жасағылары келмейді. 21 ғасырдың технологиясын пайдаланып, 7 ғасырдың тәртібімен өмір сүргісі келеді. Әйел адамды да, қыз баланы да сол 7 ғасырға апарып салғысы келеді, түсіргісі келеді соған. Болмайды ол. Болмайды. Біздің аталарымыз 8 ғасырда келген. Заманнан қалмаймыз. Дәстүрді ұмытпаймыз. Исламды қабылдаймыз деген ережені сонда жасаған. Сол ережемен өмір сүре берген дұрыс қой деп ойлаймын. Қазіргі жас ұрпаққа
салт дәстүрімізді сақтап қалу үшін қандай ақыл кеңесіңізді берер едіңіз? Әлемді сыртынан қарасаң үлкен бір бәйге жүріп жатқан сияқты. Бәйге, ат бәйгесі жүріп жатқан сияқты. Жаңа технология, жаңа білімге сүйенген халықтар алда келе жатыр, озық келе жатыр. Демократияға сүйенген халықтар ол меритократиямен жалғастырады, қабілетті адамдарын өсіріп шығарады, олар әлемдегі үлкен жаңалықтарды ашып жатыр, өздерінің халықтарын алға сүйреп жатыр. Ал енді жаңағы тоталитарлық жүйеде өмір сүретіндер, геронтократия, ана кәрілер билігіндегі елдердің барлықтары ақырын артта қалып жатыр. Оны мысалы көрші елдерден де көруге болады. Әлемдік нарыққа қалай қосылса, жақсы қосылса, жақсы жүріп кетеді. Әлемдік нарықтан шығып, жаңа тоталитарлық жүйеге кіріп кетсе, өзіне қайтып келсе, артта қалып қояды. Сондықтан да жастарға мұндай кезеңде жаңағы бәйге деп отырмын ғой. Бәйгеде кәрі ат жеңбейді, жас ат жеңеді. Сол емес пе? Жас, қайратты, жігерлі. Біз қанша жерден жаңа технологиялар заманын өткенменен қазақ деген халық болып қаламыз. Қазақ деген этнос болып қаламыз. Этнос категориясын қазір жоққа шығаруға болмайды. Жастар өссін. Мен өз басым өте қуаныштымын біздің жастардың өскеніне. Жамбыл аға, алтын уақытыңызды бөліп, құнды ақпараттармен бөліскеніңізге алғыс білдіреміз. Аман сау, қуанышты күндерде жүздескенше.